Алматы облысының әкімі Амандық Баталов көптен бергі арманының орындалғанын жеткізді. Бүгін қала күнін тойлап жатқан талдықорғандықтарға жаңа автобустар пайдалануға берілді. Ал өңір басшысы қоғамдық көлік мәселесін біраз жылдан бері шешуді жоспарлап жүргенін, сол арманының тек бүгін орындалғанын жеткізді. Қала күнде халыққа заманауи осы автобустар пайдалануға берілді. Бұған дейін облыс орталығында әбден тозығы жеткен қоғамдық көліктер ғана жүретін. Енді міне жаңа автобустар жүйткіп, жүргізушілерінің өздеріне арнайы киім берілген. Бейнебақылау камерасымен жабдықталған жаңа автобуста алғашқы болып облыс әкімінің өзі жүріп көрді. 2014 жыл тағайындағаннан бері арманда жүрген осындай автобус қалаға әкелсек деп. Қалаға сый подарок 38, барлығы 55 автобус болады. 2,4 миллиард теңге, барлық жағдай жасап, даже заправка жасайтын, не жасап бердік, АЗС салып бердік. Сондай-ақ бүгін Талдықорғанда аяулы алақан ескерткіш ашылды. Жобаның авторы өңір басшысы Амандық Баталовтың өзі. Ескерткіш пандемия кезінде індетпен күрескен барша медицина қызметкерлерінің құрметіне арналады. Мұндағы аяулы алақан дәрігерлердің шипалы қолын бейнелесе, ортасындағы ағаш сол медицина қызметкерлерінің адамға сыйлайтын өмірін сипаттаған. Айта кетейік, биыл Талдықорған қаласының Алматы облысының орталығы болғанына 20 жыл толды. Соңғы 7 жылда облыс орталығы адам танымастай өзгерген. Әсіресе құрылыс қарқын алып, жаңа ықшам аудандар салынды. Қала күніне орай шаңырақ бағдарламасымен тағы 55 пәтердің кілті табысталды. 10 жылдай осы жерде тұрдық пәтерде. Жалдап пәтер тұрып жүрдік. Міне рахмет. Өстіп еңбегімізді елеп, өстіп квартира алып отырмыз. Осылайша Талдықорғанның 55 отбасы қала күнінде баспаналы болып, мерекеде шаттықтары еселенді. Самал Қабышева, Қанат Ибралинов, Информбюро, Алматы облысы.